облыстық шахмат федерациясы қалалық спорт және мәдениет басқармасымен бірлесе отырып жыл сайын шахмат турнирін өткізді ой бәйгесіне қатысуға жеті жасар жеткіншектерден бастап ардагер азаматтардың да мүмкіндігі бар ә, на данном турнире участвует... турнирге жүз адам қатысты ойын парапеду жүйесі арқылы өтіп жатыр яғни әр қатысушыға 10 минут беріледі ойын соңында қосымша бес минут қосылады абсолют деңгейінде ойнайды ең көп ұпай жинаған қатысушы жеңеді қатысушылар арасында шахматты жаңадан бастаған жас ойыншылар да айтарлықтай білім мен дағдыларға ие тәжірибелі ардагерлерді көруге болады бұл жас таланттардың жетілген ойыншылардан тәжірибе алуына сеп болмақ стало уже традицией в нашем атырау проводить шахматные турниры атырауда шахмат турнирін өткізу дәстүрге айналған соңғы 5 жылда өңірде шахым спорты кеңінен дамып жатыр жеңімпаздарға облыс әкімнің сыйлықтары беріледі ең үлкен қатысушы 85 жаста болса ең кішісі 7 жасар 7 жеткіншек мұндай шаралардың өткізілуі мені қуантады призыжасөспірімдер арасында ең көп ұпай санын жинаған нұрбек хайрошев жеңімпаз атанған ал ардагерлер санатындағы үздік ойыншы сатып алды көп көпжасаров болды қатысушы әйелдер арасынан суырлып шыққан ақгүл Сумағыл жеңіске жетті жүлдегерлер арнайы дипломмен медальдармен марапатталды нұргүл қызы альбина азамат лаура Есметова, нұраман самеғлаев жаңалық қызметі